Каспитайыздан парад. Теңіз деңгейі қазір -28.5 метрге жетті. Бұлай жалғаса берсе, теңіздің экожүйесі бұзылады дейді мамандар. Тап осылай, 47 жыл бұрын теңіз қатты тартылған. Ол кезде судың деңгейі -29 метрге дейін төмендеген. Каспийдің қазақстандық жағалауы 2300 шақырымды құраса, соның 1400 шақырымы Маңғыстау өңіріне тиесілі. Осы аумақта 4 гидробекет және 3 гидрометеорологиялық станция жұмыс істейді. Ондағы мамандар теңіз суын тәулігіне 4 рет өлшейді. Судың деңгейі 2-3 күн сайын төмендеп жатқаны байқалып отыр. 2022 жылдық есеп бойынша -29-да 103 метрді құрады. Ал қазіргі 2023 жылғы есепке келетін болсақ, ол -29-да 36 метрді құрап тұр. Яғни бұл дегеніміз, салыстыра кететін болсақ, 33 сантиметрге дейінгі бір жылдық есеп бойынша 33 сантиметрге төмендегенін көрсетеді. Су деңгейінің төмендеуіне бірнеше себеп бар. Ең бастысы климаттың өзгеруі. Жер шарындағы ауа температурасының көтерілуі. Соған байланысты теңіздің булану деңгейі өсті. Мәселен, бұрын аймақта теңіздің булануы 160-180 сантиметрдей болса, қазір 2 метрге жеткен. 76 жылғы деңгейге тек қана 50 сантиметрдей қалды. Бір жылда 33 сантиметр төмендеген жаңа Қазгидромет айтып отыр. Ендеше жыл жарымның ішінде ол сол соңғы 400 жылдың ішіндегі ең төмендеген деңгейіне бір жыл жарым көп болғанда 2 жылда жетіп барады деген сөз. Одан ары қарай да төмендеу беретін сөзсіз. Себебі келіп құятын су көбейіп тұрған жоқ. Теңіз суының таяздануына антропогендік, яғни адамдардың сәрекетінен болып жатқан жағдайларда әсер етуде. Каспийге шамамен 130 өзен келіп құяды. Бұрын Еділ өзенінен жылына 280-290 текше шақырым су құйылатын болса, соңғы жылдары ол 35-40 текше шақырымға азайып кетті. Себебі өзеннің жағалауында елді мекендер көбейіп, су тұтыну бірнеше есе артқан. Соның салдарынан Каспийге келетін судың мөлшері азайды. Ғылыми негізі бойынша жалпы КР 0,5 сантиметр теңіз деңгейі, яғни су деңгейі төмендейтін болса, оның экожүйесіне, ондағы жаңағы су жәндіктеріне зиян тигізеді. Ғалымдар болжауда, егер осы теңізіміз 2100 жылға дейін 18-25 сантиметр төмендейтін болса, онда бүкіл теңіздің 25% жойылып кетуі мүмкін. Біз қазірден бастап қолға алып, жаңағы алдын алу жолдарын қарастырмайтын болсақ, жаңағы бұл Каспий теңізі тіпті осы Арал тағдырын қайталауы мүмкін деген ойдамыз. Сондықтан экологтар Каспий теңізін зерттеу институтын жедел құру қажет деп есептейді. Экологиялық мониторинг жасалуы тиіс. Сонда болжамнан гөрі экологиялық апаттың алдын алудың нақты жолдары анықталмақ. Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Дидар.